Биыл «Куанышты күн» қайырымдылық акциясында 200 бала қамтылады. 2021 жылы басталған жоба ерекше қажеттілігі бар жандарға қолдау көрсетуді мақсат етті. Достық ойының қызметкерлері бүгін мүмкіндігі шектеулі балалар мен олардың ата-аналарын қуатты. Бір қатар маман тегін қызмет көрсетті. Аталған шара 1 наурыз алғыс айту күніне орай ұйымдастырылып отыр. Әріптесім Мөлдір Батырбай айтарқатады. Бүгін ақтаулық балалар мен олардың атанасы үшін көңілді. Шаттыққа толы күн болды. Себебі олар дәстүрлі түрде өтетін қайырымдылық шарасына қатысты. Келушілерге психолог, массажист, шаштараз мамандары тегін қызмет көрсетті. Бұл жобада осыған дейін 150 бала қамтылса, биыл олардың саны 200-ге артып отыр. Биылғы да мақсатымыз біз осы мүмкіндігі шектеулі балалардың арасынан сонда өзінің дарынды балаларды анықтау. Мысалға бүгін біз балаларға сурет салғыздырамыз, қандай да бір жаңа викториналар ән айтқызып бастаймыз. Сол ән айтқан балалардың ішінен де біз талантты балаларды өзімізбен бірге жылдың ішінде әртүрлі сахналарға шығаратын боламыз. Құлшыныс бар, ата-аналар келгісі келеді. Себебі үйде отырып балалардың жаңағы үй қабырғасында отырған өте ауыр. Сол себепті біз достық үйіне келіп бір күн болса да осында үлкен қуанышты күнді бірге өткізуге шақырамыз. Психолог маманы болсын, жаңағы массаж мамандары болсын, барлық көмек түрлерін тегін көрсетіп жатыр. Бұның барлығы өте маңызды. Себебі жаңағыда қайырымдылық шара болғаннан кейін барлық мамандар атсалысса деймін. Ерекше мейірімге мұқтаж отбасылар көп. Соларға жаңағыдай өмір жолын бағыттап көрсететін болсақ жақсы болар еді. Қайырымдылық акциясында жеткіншектер өз өнерлерінде ортаға салды, патриоттық әндер шырқап, көркемсөз оқыды. Мерекелік дастарханнан да дәм татты. Алғыс әкеге, алғыс жас пен кәріге. Алғыс бауырға, алғыс ауылға, алғыс елдің бәріне. Осы шарада біздің балдарға массаждар, және де психологиялық көмектер көрсетіліп жатыр. Және де балдарды деген өздеріңіз білесіз ғой, ерекше балдар осында үйде отырғаннан кейін олар деген жан-жақты дамуына осындай шаралардың болғаны көмектесіп жатыр. Бір жағынан өздеріне деген сенімділіктері өздеріне деген артады. Сол себептен осындай шаралардың көбейе бергенін қалап отырмын. Мен және өзім ерекше ата-аналар атынан осы шара ұйымдастырып жатқан адамдарға көп-көп рахмет айтамын. Сондай-ақ бүлдіршіндерге естелік сыйлықтар табысталды. Айта кетейік, қуанышты күн шарасы жыл соңына дейін жалғасады. Мөлдір Батырбай, Амангелді Тұрахмет, Дидар.